Заттардың саны көп болған кезде оларды мыңдықтармен санайды. Мыңдық — жаңа санау бірлігі. Класстар мен разрядтар кестесі көп таңбалы сандарды оқуға, жазуға, салыстыруға көмектеседі. Бірліктер, ондықтар және жүздіктер бірінші класты немесе бірліктер класын құрайды. Бірлік мыңдар, ондық мыңдар, жүздік мыңдар екінші класты немесе мыңдар класын құрайды. Көп таңбалы сандарды класстарын атап, солдан оңға қарай оқиды. Барлық цифрлары нөл болатын сандардың класс бірліктерін және класстарын атамайды. 246 137, 28 120, 6000. Класс пен бірінші класс бірліктері аталмайды. Көп таңбалы сан үлгісін құруға және моделі бойынша санды оқуға болады. 136 244. Мыңдықтармен тура және кері санауға болады. Көп таңбалы сандарды разрядтардың санына қарай салыстырады. Разрядтың саны көп болса, сол сан артық болады. Егер разрядтың саны бірдей болса, онда көп таңбалы санның үлкен разрядынан бастап салыстырады.